Мен Алматы облысы Іле ауданы номері 25 орта мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Алжабаева Айша Қалдыбайқызы боламын. Назарларыңызға 9 сыныптағы Қазыбек бидің кім жақын, не қымбат, не қиын тақырыбы бойынша түсірілген видео сабақты ұсынамын. Осы сабақта оқушыларым шығарманы басқа өнер түрлеріндегі осы мазмұндас туындылармен салыстырып, оның көркемдік және тарихи құндылығын бағалау деген оқу мақсаты бойынша жұмыс жасайды. Біз отан, ана, ар-ұят және ел деген 4 топқа бөлдік. Балалар, қалай ойлайсыңдар? Бұл сөздердің біздің өміріміздегі маңызы қаншалықты? Кім айтады? Диана айтады. Отан өзінің туып өскен жерің. Атам қазақ айта кететіндей, отан-отанда ыстық демекші, әркімге өз отаны қымбат. Сондықтан өзіңнің туып өскен туған жеріңнің қадірін білу деп маңызды деп санаймын. Жақсы, Диана, отыра. Келесі, Арай айтады. Бізге ең жақын ең ыстық адам ана. Егер анамыз болмаса, қолда беретін қамқор болатын анамыздың сананы көңілден түңілген де боламыз. Сондықтан да ананы бар кезінде бағалайық. Ана деген сөзді есту, оны іштен қайталау, сыртқа шығарудың өзі бір керемет сезім. Жақсы, Арай өте жақсы. Келесі Қарай өз айта ғой. Ар-ұят. Ұят ол адамның адамшылығы, ең игі қасиеті. Жан сақтау емес, ар сақтау. Ары таза адамның шыққан биігі әрқашанда биік көрінеді. Ар-ұят, намыс ол адамның имандылығының деңгейін көрсететін ең игі қасиеттер. Өте жақсы. Ел дегеніміз әркімнің өз өнетін ортасы. Әр адам өз туған елін, туған жерін қадіріне жетуі тиіс. Өз елінің қадіріне жетпеген, өзінің қадіріне жетпейді деген халық нақылында. Туған елінің, туған жерінің даңқын асыру, қызмет ету әр азаматтың міндеті. Мен сендерге бұл өмірде кім жақын, не қымбат, не қиын деген сұрақ қойғым келеді. Кім өз ойымен бөліседі? Нұрай айта ғой. Мен үшін ең жақын адам ол анам, себебі анамыз бізді 9 ай бойы, 9 күн бойы өзінің жүрегінің астында сақтап, осы керемет өмірді сыйлады. Біз анамызға дөрекі сөйлеп қойсақ, немесе қатты сөйлеп қойсақ, бірден кешірім сұрауымыз керекпіз, өйткені анамыздың жүрегі нәзік болады. Жақсы, Айсара айта ғой. Мен үшін ең жақын ол отбасым, жақын адамдарым және достарым. Себебі олар маған көмек керек кезде әрқашан жанымнан табылады, қол ұшын созуға тырысады. Олар мен үшін ең керемет, ең жақсы орта. Жақсы. Ералхан айта ғой. Мен үшін ең жақын отбасы. Туған үйдің жылуы ол отбасыдан басталады. Отбасы адам үшін ең жақын орта. Жақсы, Ералхан. Айолым айта ғой. Мен үшін ең жақын адам ол ана әрбір адамның жарық дүниедегі жақыны, жанашыры, қамқорлысы, қадірлісі. Өмірге келгеннен бастап жанымыздан табылатын мейірімді жан ол ана. Жақсы. Мен үшін ең қымбат туған жерім алтын бесігім. Ол адам үшін ерекше ойын алады, киелі ұғым. Туған жер екі ғана сөзден тұрса да, ата-бабаларымыз қаншама қан төккен жер. Жақсы, Айжан отыра ғой. Азамат айта. Ең қымбат нәрсе ол ар-ұят болмаса жігіттік қасиет қадір болмайды. Жақсы, Азамат отыра ғой. Келесі, Амина айта ғой. Мен үшін ең қымбат ол менің достарым және отбасым. Себебі олар мен үшін ең қымбат адамдар. Мен достарымсыз өмірім қызықсыз болар еді, ал отбасымсыз мен тіпті өмірде сүре алмайтын едім. Жарайсың, Амина. Қайсар айта ғой. Мен үшін ең қымбат отбасым және достарым. Отбасымсыз, ата-анамсыз мен өмір сүре алмас едім, достарымсыз қызық сәттер болмас еді. Жақсы отыра ғой, Қайсар. Айолым айта ғой. Мен үшін ең қиын нәрсе ол жазылмайтын дерт. Адамның ең басты қазынасы, ең басты байлығы ол денсаулық. Әрбір нәрсе денсаулықтың арқасында екенін біз ұмытпауымыз керек. Және қарапайым нәрселердің өзі денсаулықтың арқасында екенін барлық адам біледі. Сондықтан денсаулыққа әрқашан күтумен, әрқашан жақсы қарау керек. Жақсы, Айолым отыра ғой. Оқушылар, мен сендерге ең қымбаттыларың мен ең жақындарың үнемі жандарында болсын деген пікір айтқым келеді. Ал енді оқушылар, алдымен Қазыбек бидің кім жақын, не қиын, не қымбат болғанын еске түсіріп алайық. Қазыбек бидің айтуы бойынша адамға ең жақын кім екен? Айолым айта ғой. Ату болса ағайын жақын, ақылшы болса апайын жақын, бауырмал болса інің жақын, алдыңа тартқан адаласың. Қимас жақын қарындасың, сыбайлас болса нағашың жақын. Адал болса досың жақын, еркек немерең жақын. Жан серігің жас кезіңнен бәрінен де әйелің жақын. Өте жақсы, Айолым. Келесі, Қазыбек бидің айтуы бойынша адамға ең қымбат не екен? Диана айта ғой.
Алтын ұяң отан қымбат, құт берекең атан қымбат, асқар тауың әкең қымбат, аймалайтын анан қымбат, мейірімді апаң қымбат, ұят пенен ар қымбат, өзің сүйген жар қымбат. Жарайсың Диана. Ал ең қиын не екен? Тілек айт. Арадан шыққан жау қиын, таусылмайтын дау қиын, шаншылаған сөз қиын. Дәл осындай жағдайда пана болмас өз үйін. Жазылмаса дерт қиын, іске аспаған серт қиын. Не істерімді біле алмай асиды сонда басмын. Өте жақсы тілек, жарайсың. Ал енді оқушылар, мен сендердің назарларына Мамадияр Таукеевтің орындауындағы көңіл қымбат әнін ұсынамын. Әнді тыңдап болғаннан кейін Қазыбек бидің кім жақын, не қымбат, не қиын толғауымен салыстырып, оның көркемдік және тарихи құндылығына баға береміз. Жақынында болады алыстауы, не жетеді пендеге адалдықпен, көңіліңді кірлетпей табыстаны. Бұл бәледе қашандай өмір қымбат, адамдық сенім қымбат, байлығында дүние бәрінен де көңіл қымбат, көңіл қымбат. Жақсы жандар жүректің қаладаны, достарында шығады-ау сараланып, суығынан даланың жаурамайсың, салқын сөзге толасың шараланып. Бұл пәниде қашандай өмір қымбат, адамдық сенім қымбат, байлығында. Бұл мәтінде байлығы да дүние бәрінен көңілдің қымбаттығы туралы айтылған. Барлық қымбат нәрселердің арасында ең қымбаты көңіл. Сондықтан да адалдық пен көңілді күзетпеу керек. Бұл өлеңді басқа қырынан әңгімелейтін болсақ, бұл жерде адамның көңілі ғана емес, ішкі жаны да қымбат болып тұр. Себебі адамның ішкі жаны тыныш болса, адамның көңілі де әрдайым көтеріңкі болып тұрады. Бұл өлең жылдарында менің айтқым келгені, әр адам өз ортасында шуағын шашып жадырап жүру керек. Сол үшін көңіл қымбат. Біз көңіл қымбат әнін Қазыбек бидің шығармасымен салыстырдық. Қос диаграмма арқылы Қазыбек бидің шығармасымен салыстырдық. Кім жақын, не қымбат, не қиын деген шығармасынан біз ата-ана жақын, туған жер қымбат және жазылмайтын дерт қиын деп алдық. Мамадияр Таукеевтің көңіл қымбат әнінде өмір қымбат, көңіл-күй қымбат, сенім қымбат туралы айтылған. Ал екеуінің ұқсастығы адамгершілік, өмірді ұстаным және ар-ұят туралы айтылған. Біз бұл жерде екі шығармада айтылған көркемдеуіш құралдарды таптық. Ол деген ауыспалы мағыналы сөздер, метафора және эпитет. Бұл жерде шығармада эпитет аймалайтын анаң, мейірімді апаң және шаншылаған сөз. Шығармадағы метафоралар алтын ұяң отан, құт берекең атаң, асқар тауың әкең. Ауыспалы мағыналы сөзге көңілімді кірлетпей, салқын сөз және адалдықтың шыңы жатыр. Бізбен диаграммасы арқылы Қазыбек бидің кім жақын, не қымбат, не қиын және де көңіл қымбат шығармаларын салыстырдық. Қазыбек бидің кім жақын, не қымбат, не қиын шығармасында алтын ұяң отан қымбат, құт береке атан қымбат. Тату болса ағайын жақын, ақылшы болса апайын жақын. Арадан шыққан жау қиын, таусылмайтын дау қиын. Сонда сол кездегі қымбат
сол кездегі қиын, сол кездегі жақын заттардың барлығы осы күнге дейін, әлі күнге дейін маңыздылығын жоғалтпаған. Мадияр Төлкеевтің орындауындағы көңіл қымбат әнінде өмірдің қымбаттылығы, сенің қымбат, осының бәрінен де көңіл қымбат туралы айтылған. Екі шығарманың ұқсастылығы адамға не қымбаттылығы туралы айтылған.